Татарстан игенчилері бұйыл ғошлықның сұңғы миллионын жиярға тұтынса, қырларының екінші башында шешуге кірішірге тұралар. Нәрсе шешерге? Өзіміздікін ме, көршінікін, импортлысын ма? 1 сентябрьдан Россияда шешулік ұрлыққа қоғылышлы законға өзгеріш кіре. Ол ұрлықны шетелден бары тек генетик паспорты болса ғана сатып алырға рұқсат бере. Екіншіден, шушы юнәлісте Россияда ішлеуші шетел компаниялары бізнікілер білен ұртақ ұйышмалар ашырға тиеш бола. Мұннан тыш ұрлыққа қоғылышлы бар мәлімәтіні махсус электрон системаға тапшырып барасы. Шул рәвішлі импорттан бәйлілікні кемітерге жиналар. Янәсе бұл өлкеде санкциялар кіртілсе, әзір болып тұрырға. Әлігі Татарстан нәрсе шеше. Ни шешсен шуны ұрырсың дейлер. Неге бұл қағиде өзіміздің ұрлықлар дегенде толысын шешілеме. Мұны Рания Абдрахманова ашықлады. Мұнда шетілген біздің Любава сұрты язғы бұдай. Тәтіш районының агроил хұжалығы басулары. Бұл гектардан 40 центнер ұңыш алғаннар. Ұрлықлары Россиянікі. Бұл сұрт нәйтіреді мен бек ұңдырышлы. И ол енді өзінің низкорослый, ол мне бы надо брать яткану, конечно, но основной бик ятмиул, комбайнерга, урарга, джиниланы. А не тип сифаты бізге шей үзінің ұңдырышылығы білен. Фәрғат Хайрулин ауыл хұжалығында 40 йыл ішлей хамбарат ек Россиде өстірілген чешулік ұрлыққа астындық бірі. Біз енді хәр елмі 5 тонны, 10 тонны алып, размножайты деп, ішлеп қарап, әгер біздің условиға тұру келе екен, аның біле дашы істейміз. Жоқ екен шеріп қалдырабы, шындай рамет өтті. Но ұрлық біле шәрек керек. Ұңдырышлылықны арттыру үшін басуларыны бірнеше елға бір яңарту да жетеді білгішілер. Негізде келесі елғы шешу компаниясы үшін бұйылғы ұңышының бір үліші пайдаланылан. Әмі әлігі ұрлықлар вақыт ұзу білен жерге яраклаша, сифаты нашарлана. Шылайық білгішілер ел сайын яңа сұртлар ойлап табып тұран. Шуңа көре, яқынша 5 ел сайын болса да басуларының 30%-на яңа ұрлықлар шешіп тұрырға керек дейлер. Майя кайышмасында орташа 50 центнер оңыш алғаннар. Мында да игін ұрлығы Россиянікі. Хазір май хам техник культураларыны жиясылары бар. Сахарная свекла у нас зарубежная. Шекер шүгіндірі ұрлығы шетелінікі, Даниянікі. Оны бірінші тапқырғына шешіп қорадық. Әмі өстіріп қораған башқа хұжалықлар сөзінші, Россия сортларынықынан оңышы 100-150 центнерға айрыла. Россия сортынан 450 шықса, шетелінікі 550-ні бері. Тәтіш басуында өскен күнбағышта шетелінікі Швейцарияден алған болалар. Импортлының тишіліп шығуы яқшы дейлер. Бұл қожалықта 15%-лық шеттен қайтарылған. Бұтатни берем, и в Ульянске селекция тоже берем. И в Краснодарске, вот сейчас краснодарский сорт, мы сеем собербаша зимой пшеницу. Мында 75 гектарлы қарбу, мында 56 сетнер урожайны шықты гектарынан. Тәтіш районы ғымумен республикада оңыш бойынша сынғы иыларда рекордлы көрсеткішлерге еріше. Сірі білгішлер жәлі бейту, яңа технологияларыны файдалану, хам сифатлы ұрлық шешу дейлер. Бұл секінді біздің 30 сорт шегендерінің испытаны да бізді. Башка бүртіклілер енді 156 сорт. Біз аны хәр елны барсына көрсетәбіз, қарайбыз, үйренәбіз барсында. Байсы керек шоқын шешәбіз енді. Біз аны сұйфатына да, урожайына да қарайбыз енді. Қазір Россия басуларының 40%-на шетел ұрлықлары шешіле. Негізде бұл техник хам май культуралары. Татарстанда етек күнбағыш ұрлығының 75, рапс хам сойының 60% шеттен кіртіле. Шекер шегіндерінің көбілеші мейтін Германия, Австрия, республикаданы 100%-қа шетелден алып шешелер. Импорт ұрлықларына бәйлілікні кемету үшін 2 елілік дума закон қабыл етті. Ол өзгерішлер білен 1 сентябрьден ғамәлге кіре. Қазір шеттен алына тұрған ұрлық көлемі 25%-тан артмасқа тиіш болып шыға. Шуңа көре Россельхознадзор текшірулері күшейі. 1 сентября же будет осуществляться в пунктах пропуска через государственную границу. 1 сентябрьден исе дәулет шеклер аша узу пунктларында хам уақытлыша соқлау складларында орлықларына урнеклерін алып қарайшақлар. Аларның сорт хам шешу сифатлары, генетик паспортлары, ГМО барлығы, юқлығы текшірілешек. Татарстанда сортлар ойлап табушы бірден бір ұйышма ауыл хұжалығы фәнни текшірену институты. Шылай оқ 50-ден артық ұрлықшылық білен шығыленуші хұжалық бар. Ұрлықны шеттен алуына түгіл шетке соталардан Альтаир хужалыга герши житин ясмакарлакларан Германия, Польша кебек Европа илерине жибере. Без килеп житек шушунди дәрежеге, што ва культурлар ала бик наша халда була, допустим, шубленер куп була, и безге керек булды түзүп чыгар шушунди линия. Без кара шушы линия аркасында куп культурларын штат алабыз, бик якшы гына шисада билан 99-99 жиктебез. И біздің штаткан бүтін культурлар Европа илләренә күбрәк саттык, моңарчы хәзер инде менә Төркия илләренә чыгабыз. Ә безгә аларныкы кирәк. Җитештерүчеләр кайберләренә үзебездә алмаш күрми. 2300 инде җитәдек. Быел инде 7800-гә якын. Шулай бит инде шикәр чыгындырына пока
Бұмен көрмем әлі, альтернатива бізді Россияда. Негізі сән әлі әзірек күнештарға керек. Мен өйтәлмі біздің институтлар нашар дейіп, біздікілер болдыр. Бізді бүтін нәрседе бар, мүмкіншіліктер бар, шуан көре. Мұның турында әлі бір 3-4 жыл іштерге керек әлі. Бұ ішлер барысы да елде өзі біздің селекцияны жейілдіру үшін ішлені. Бүгін Татарстан ғалимлері 10-нан артық культуры селекциясы алып барам. Шул есептен қырылық қашыдамларын өстіріп қарайлар. Дәулет ердемі болған ұшырақта біздің ел беренгі шикер шегіндері бойынша да өзін өзі тәмін ете алашақ дейалар. Низов заново всю селекцию поднимать, это десятилетие. То есть, если она не была сохранена, то десятки лет нужно, чтобы вывести сорт, чтобы довести культуру растения до сорта, это требуется 10 в среднем лет. Мұнан тыш селекция бойынша шлеуші фәни институтларының инфраструктурасын өстіру үшін мақсатшан программа керек деп білгішлер. Советлар Союзындағы кібік дәулет заказын қайтаруда файдаға болыр еді дейлер. Шынки бұ, ойлап табылған ұрлықны сотып алушы болуына гарантия бере. Оңышылық дәрежесінде әзімі көпімі барабар нерек атыставане болса да, барабар біздің Россия гибридлары тоже йоқты ғылалар. Алар бар. Но спрос болмашы тұрып, предложение, яқшырақ предложение барабар бола алмай. Біздің бұл қожалықлар өзі біздің әкерінде, өзі біздің Россия-еліктеріне көшкен шырақта, барабар институтлардың да финанс дәрежесі көтеріліп кетешек. И алардың да шы мүмкенлік развиваться нинди ряқта көмілдешірген мүмкенліклер болашақ. Петра Шамтетіш районарынан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Ғадыл Мендубаев, Адымнар.